Форум Қазақстанда Golf Tech дамуы бизнеспен коллаборация тақырыбында панельдік сессиямен жалғасты. Ондағы спикерлер қазіргі таңдағы платформаларды жүйелендірудің мақсаты мен дамыту жолдарын баяндады. Форум аясында өткен сессияға Қазақстан Республикасы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин қатысты. Өз сөзінде министр мұндай шаралардың цифрлық даму жолында берері басым екенін атап өтті. Сондай-ақ қазіргі таңдағы электронды үкімет платформаларындағы тың өзгерістер жайлы сөз қозғады. Анықтама сұрау бізде әлі бар. Енді платформа арқылы сол анықтамаларды өзіңізге сақтай аласыз. Мысалы, жұмысқа тұру үшін жұмыс орныңызды белгілесеңіз, сіздегі анықтамалар автоматты түрде жіберіледі. Айта кетейік, қазіргі таңда электронды үкімет порталында құжаттар Халық банктің платформасына да енгізілген. Жиында Қазақстан Халық банкі басқарма төрайымы Үміт Шаяхметова да банк қосымшасындағы бірқатар өзгерістерге тоқталды. Қазірде қосымшаның қолайлылығына байланысты қолданушылар саны артқан. Мысалы, саяхат бағытын алсақ, онда интермодельдік сапарларды жасауға мүмкіндік бар. Осы жерден әуе теміржол автобус билеттерін сатып алуға болады. Бұл Қазақстан теміржолы мен ынтымақтастықтың арқасында мүмкін болды. Бүгінде ай сайын 100 мыңға жуық адам қызметті белсенді пайдаланады. Айта кетейік, Халық банк қазіргі таңда активтер бойынша Қазақстанда бірінші, ТМД елдері арасында үшінші орында тұр. Біздің мақсат тұтынушы біздің платформада тек банк қызметкерлерін ғана емес, қажетті қызметтің бәрін қолданса дейміз. Я, бұл бағытта банк қызметкерлерінің жоспарлары жүйелі, оның бәрі кезең-кезеңмен іске асатынын айтады мамандар. Ал олар жариялауға мұндай форумдардың игілігі көп. Нұрлан Абдікәрім, Нұрлан Малгелдинов, хабар.